Ғаламдық экономикалық дағдарыс кәрі құрлық пен Азия елдерінің барлығына әсер етті. Алайда Қазақстан қиын қыстау кезеңде де өзге ұлттарға үлгі болмақ. Президент бастамасымен жүргізіп жатқан салиқалы саясат Еуропа халқының қызығушылығын тудырып отыр. Арнамызға берген сұхбатында Еуропарламент депутаты Андрей Мамыкин осындай пікір білдірді. Ол қазақ халқын тұңғыш президент күнімен құттықтап, елбасының кезекті жолдауы мемлекеттің көркеюі мен экономиканың дамуына серпін беретіндігін атап өтті. Биыл Қазақстан мен Еуроодақ арасындағы тығыз қарым-қатынас тағы бір сатыға жоғары көтерілді. Тараптар арасында кеңейтілген әріптестік және ынтымақтастық жөніндегі келісімге қол қойылып, саясат, экономика сондай-ақ басқа да салаларда заманауи бастамалар қолға алынды. Елбасы өз жолдауында да бұл мәселені тілге тиек етіп, стратегиялық маңызды қадам болғандығын атап өтті. Философия Назарбаева, она живая. Назарбаевтың философиясы әрдайым нақты экономикалық жобаларға айналып іске асып жатады. Ол өз елінің тағдырын 10, 20-30 жыл бұрын көре алады. Әрине, Қазақстанда өзекті проблемалар бар. Дегенмен түйткілді мәселелер менің елім Латвияда да, Еуропаның батысы мен оңтүстігінде де жетерлік. Бүгінде Еуропа одағы осыдан бірнеше жыл бұрын ойымызға да келмеген проблемаларды шешу жолында. Маған қазақ халқының кез келген қиындықтан тайсалмай өте алатыны ерекше ұнайды. Еуропарламент депутаты Қазақстан мен Еуропа одағы арасындағы қарым-қатынастың нығаюына сенім білдіріп, барша қазақстандықтарды мерекемен құттықтап өтті. Я хочу поздравить каждого гражданина Республики Казахстан. Мен Қазақстан Республикасының әрбір азаматын тұңғыш президент күнімен құттықтаймын. Сіздердің президенттеріңіз ұлт көшбасшысы болып қана қоймай, әлем халықтарына үлгі бола білген адам. Мен әрбір отбасыға тыныштық пен бақыт тілеймін. Андрей Мамыкиннің айтуынша, мемлекеттің өркендеуі көшбасшыға тікелей байланысты. Сондықтан Қазақстан президентінің жүргізіп жатқан саясаты барша әлем халықтарының назарында болады. Әсел Тұмашқызы, Жанат Эрнш, Жомарт Ахметов, 24 кезет, Бельгия, Брюссель.